Excel Grade 5 for Kazakhstan Students Book Module 5, page 73. Саламатсыздар ма, құрметті 5-ші сынып оқушылары. Бүгін сіздердегі тақырып Writing 5J an email about an event you attended. 73-ші бетті талқылайтын боламыз. Exercise 1. Бірінші тұғу. Use these adjectives excellent, perfect, delicious, upset, fantastic to complete the email. Check with your partner. Бірінші жаттығуда осы сын есімдерді 5 сын есім берілген, соны хаттың бос орындарына қойып жазасыздар және оны серігіңізбен бірге тексеріңіз деген. Hi Ken, I hope you're well. Guess where I went last weekend? I went to the Nowruz celebration with my parents. My sister Zarina had the flu, so she stayed at home in bed. She was so upset. The weather was perfect, and there were so many people there. Everyone had a fantastic time. It was amazing. Some great singers performed at the festival. My favorite was Maqbal Junusova. She was excellent. There were also fairground rides, games, and theater plays in the streets. It was really like a big party. We got some special Nowruz soup in the city square. It was delicious. Anyway, we had a great time and it's a pity you didn't come. Write to me and let me know how you are. Yours, Amir. Ал енді хатты қысқаша аударып шығайық. Сәлем, Кен. Жақсың деген үміттемін. Өткен демалыс күндері қайда болғанымды тап. Наурыз тойына ата-анаммен бірге бардым. Әпкем Зарина тұмаумен ауырып үйде төсекте қалды. Ол қатты ренжіді. Ауа райы тамаша болды және ол жерде көптеген адамдар болды. Барлығы керемет уақыт өткізді. Бұл таңғаларлық болды. Фестивальде бірнеше ұлы әншілер өнер көрсетті. Маған ұнайтын Мақпал Жүнісова болды. Ол керемет болды. Сондай-ақ көшелерде жәрмеңкелер, ойындар мен театрлық қойылымдар болды. Бұл шынымен де үлкен той сияқты болды. Қала алаңында арнайы Наурыз көже алдық. Ол дәмді болды. Әйтеуір көңілді уақыт өткіздік. Келмегенің өкінішті. Маған хат жаз және өзіңнің қалай екеніңді айт. Саған Амирден. Бұл хатты Кенға Амир жазған. Study skills. Using adjectives. Сын есімнің қолданылуы. When you describe an event, try to use a variety of adjectives. An example, beautiful, great instead of good. This makes your description more interesting to the reader. Adjectives go before a noun but after the verb to be. It was a beautiful day. The day was beautiful. Оқиғаны сипаттаған кезде сіз әртүрлі сын есімдерді қолдануға тырысыңыз. Мысалы, жақсы сөзінің орнына әдемі, тамаша сөздерін қолдансаңыз болады. Бұл сіздің сипаттамаңызды оқырмандарға қызықтырақ етеді. Сын есімдер зат есімнен алдын келеді, бірақ етістік to be етістігіне кейін келеді. Мысал ретінде сөйлемдер берілген. Әдемі күн болды деген және күн әдемі болды деген сөйлемдер берілген. Ал енді жаттығуларды жасайық. Exercise 2. Replace the adjectives in bold with adjectives from the list. Екінші жаттығуда астында берілген сын есімдерді сөйлемдердегі қарамен жазылған сын есімдермен ауыстырып жазу қажет. First, it was a bad concert. Ол жаман концерт болды деген. Дәл оның орнына біз It was a terrible concert немесе It was a disappointing concert деп айтуымызға да болады. Қорқынышты жаман концерт болды деген мағына береді ол да. Second, we had a good time. We had a great time деп айтуымызға болады. Тамаша уақыт өткіздік. 3. The food was good. Тамақ жақсы болды. The food was delicious. Тамақ дәмді болды деп айтуыңызға болады. 4. The music was nice.
Музыка жақсы болды. The music was amazing. 5. The performance was bad. The performance was terrible. Қойылым қорқынышты болды. Exercise 3. Answer the questions and talk about an event you attended. Үшінші жаттығуда сұрақтарға жауап беріңіз және сіз қатысқан оқиға туралы сөйлесіңіз. Бұл жерде 5 сұрақ берілген, соларға жауап беріп, диалог ретінде де құрастырып жазуларыңызға болады. Where were you? Сен қайда болдың? I was at Saturday's concert. Who were you with? Сен кіммен бірге болдың? I was with my family, dad and mom. Мен өзімнің отбасыммен, әкеммен және анаммен болдым. What was the weather like? Ауа райы қандай болды? It was sunny. Күн шуақты. Was there any food or music? Ол жерде тамақ немесе музыка болды ма? Yes, the music was excellent. And we had burgers. They were delicious. Did you have a nice time? Yes, we had a great time. Дәл осылай сіздерде өзіңіздің барған жеріңіз немесе концерт, театр болсын, жазуларыңызға болады қалағаныңыз бойынша. Writing in a mail about an event you attended. Жазылымға арналған тапсырма. Exercise 4. Write an email to your English pen friend about an event you attended. 60-80 words. Use your answers from exercise 3 and the email in exercise 1 as a model. Follow the plan. Төртінші жаттығуда өзіңіздің ағылшын досыңызға 60-80 сөзден тұратын хат жазуыңыз қажет. Сіз ол үшін үшінші жаттығудағы өз жауабыңызды және бірінші жаттығудағы хатты модель ретінде алуыңызға болады және план бойынша жұмыс жасаңыз деген. Бұл жерде Para 1. Opening remarks. Where you went last weekend? Who was with you? Para 2. Describe the weather, food, music, activities. Para 3. How you liked it? Closing remarks. Дәл осы үлгі бойынша жазуларыңыз қажет. Мысал ретінде, Hi Nurila, I hope you're well. Guess where I was last weekend? I was at Dimash Kudaibergen's solo concert. I was with my friends Jansulu and Marjan. The weather was perfect, and there were many people there. Everyone had a great time. The music was excellent, and we ate some delicious burgers and dinners. Also, we danced and took pictures with Dimash. Anyway, we had a great time, and it's a pity you weren't there. Write to me and let me know how you are. Yours, Arужан. Дәл осылай сізде өзіңіздің қай жерде болғандығыңыз туралы хат жазуыңызға болады. Осымен 73-ші беттегі тапсырмалар аяқталды. Келесі сабақтарда кездескенше Smart Teacher каналына тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаймыз.